Айдай сұлуым менің, болайын тең сенің, жауқазындай жанарыңнан бақыт көруші едім, сенің мекен жайыңа асығып келуші едім жаным. Болашақ келіншегім, сөзіңе жұбанамын, бақыттан жылағаным, еркесі бір әке, үмітісің бір ананың, барыңа қуанамын, жаным ашын адалым ау. Тәңірді сорағаным, әлем сұлу жаным, сенің күлгін секілді, сен берішті болуым да мүмкін секілді. Ассалому алейкум, бүгін қалайсыз? Лейтенант Төменбаев, құжаттарыңыз болды ма? Жоқ, болды, тыныштық па? Сіз жылдамдықты асырып жол ережесін бұздыңыз. Сол себеп құжаттарыңыз берсеңіз. Аға, келсек болды ма? Машинамның артында қызым отыр еді, соң көзінше абырой түсірбей қойсаңыз. Е, бауырым, келіскенде бізде фото, видео фиксация жүреді. Көп созбай құжаттарыңыз берші. Протокол толтырайық. Қазақ зоға келсекші, өтініш. Жоқ, жоқ, болмайды, құжаттарыңыз беріңіз. Болмасаға, машинамның артында бір мүше картошка бар. Соны үйіңізге алып кетсеңіз. Жеңгем сізге жақсылап тұрып картошка істеп береді. Е, бауыр, маған картошка ұсынып тұрсың ба? Құжаттарыңыз беріңізші. Болыңыз, болыңыз. А, аға, пиязбен қосып берсем болмай ма? Жоқ, болмайды, құжаттарыңыз ол. Болмайды. Ал сіздің штрафыңыз, төлесеңіз қолға. Жақсы жолыңыз болсын. Жігіттер, осы штрафты өздерің төлесіңдер. Қалайсыңдар, инста достар, амансыңдар ма? Қайырлы таң. Бүгін мен жақсы ояндым. Бүгін өте тамаша. Қалай еді? Мен кеше дұрыс дайындалған едім ба? Ең бастысы көңіл күй және шынайылық. Мә, достар, қалайсыңдар, қайырлы таң. Бүгін міне мен ояндым, таң өте тамаша болып тұр. Қазір мен беті қолымды жуамын, киімімді ауыстырамын, содан соң таңғы ас ішетін боламын. Жоқ, болмайды. Көңіл күй керек, көңіл күй. Сәлем, қазақ елі, қалдарың қалай? Бүгін мен міне кереметтей боп ояндым.
таң өтте нұрлы болды. Баршаңның жанияңа, отбасыңа бақ береке, ынтымақ, байлық тілеймін. Той той қыласын ағайын. Тойлар жалғаса берсін. Екі жас. Екі жас. Екі жас. Екі жас. Алмаймысың? Неге бармар сен түсіргенің? Қайырлы таң қазақ елі. Міне, мен ояндым. Өте таң керемет болды. Менің қасымда ұйықтап жатқан менің жан жарым, нәзік те сұлу, сондай сүйкімді. Міне, өздеріңіз көріп қойыңыздар. Қосының бая. Не істеп жатсың? Мен саған айтып едім ғой, блогер боламын деп. Сол сен түсіріп жатсың. Ей, блогер болсаң өзім бола берші, менде нең бар, түрім албастадай болып. Отырайын енді, түсіп. Түсірме мені. Несі бар екен? Онда тұрған не бар? Өзің түсе бер, өзің түсші, тиіспеші маған, ұйықтайын, ұйқы беріңдерші. Әпі деймін болып ұйықтап жатырсың ғой, түсі. Құрметті инста достар, менің жұбайым менімен бірге видеоға түсуге қарсы. Сондықтан біз... Инста достар, менімен бірге болыңыздар, алда дәлі... Инста достар, менімен бірге болыңыздар, алда алай қызықтар болады. Қызық, мен оны танығаныма аптада толған жоқ. Бірақ сонша бауыр басып қалғаныма таң қалып отырмын. Бауыр бастым ба? Әлде, өзім де білмеймін. Бірақ бір нәрсе анық. Оның кетем дегені маған ауыр дейді. Өзімді жападан жалғыз қалып қойғандай сезіндім. Ол өзі сондай... Қалмапке тұрдыңыз ба? Я, кіре ғой, Самет. Қайырлы таң. Қайырлатан, Күлмәпке сізбен ақылдасатын бір шаруа бар. Иә, айта бер. Мен қыздарды түсіне алмай жүрмін. Қыздарды ма әлде қызды ма? Тараумен, отрядын мен түсіне алмай жүрмін. Бастысы қыздарды тыңдай білу керек. Тыңдағанды тыңдаймын ғой. Қыздар түсіну қиын. Қыздардың атынан бір кеңес бере аласыз ба? Бірінші кезекте берер кеңесім, оларды затқа теңемеуің керек. Жарайды. Енді тыңдаңызшы. Бізге биыл сыныпқа бір оқушы қыз келді. Әдемі, ақылды, тәртіпті. Айта берсін, таңға дейін созыласын. Бірақ оның бір қырсық мінезі бар. Соны бар жақсы қасиетін бір сол қырсық мінезі жойып жатыр ма? Иә, сол қырсық мінезінің кесірінен арамыз түсініксіз. Сенің жасында сезім деген тек кітаптан оқушы едік. Басында бәрі жақсы болған. Әзілдесіп, әңгімелесіп, жақсы әңгімелестік. Бірақ бір қоңыраудан кейін қасына жақындатпай қойды. Өтір өсегесті алған қойдым. Сен өзің бірдеңен дұрыс демегесің. Нені? Өз ұғыммен туралы әртүрлі өсектер тыңдап алып. Мысалы, басқа қыздың сұңқасын көтеріпсін, үйіне дейін апарыпсын дей. Жел тұрмаса шөптің басы қимылдамайды. Бірақ ол... Не ола? Бірдеңе болса қыздарды кінәліп шығасыңдар. Егер шынымен Фарида екеуің араларында түк болмаса, неге басында ашып айтпайсың? Фарида? Енді міне кеттің де қалдың. Мә, Күлмәпке не айтып кеттің сен? Көмектесетесен. Енді міне... қиналып мен қалдым. Фарида! Фари, тұрш! Фари! Кетті, бітті, тұрш, Фари! Болды, давай. Ақмақ, тұр дейм! Айдардан айылдың бітті, тұр!
Ya? Kim tiyti oğan? Gülüm? Kalay, kaşan? Kişe ana ауылдын сыртындагы беседкада Гүлүм экөө оңашада кездешкен. Кыздардын баары айтып шуулап жүр. Эй, өтүрүк. Красотка, маган сенбейсин ба? Мине сөзүм мине өзүм. Турда иске кирс. Бул эчти мен доган. Гүлүмге не істейтинди билмейм. Бирок саган келем дегенче мына тамагым барлык күйүп кет. Шай бер. Сәлем, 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 достар! Айнаға қараймын, шашымды тараймын деп қазақ атама айтпақшы, мен бастаймын. Егер де сіздер мені көргілеріңіз келсе, астына коммент жаза беріңіздер, толтыра беріңіздер. Бүгін мен өз үйімді сіздерге көрсететін боламын. Оу, кеттік онда. Бұл менің әкемнің үйі. Қара шаңырақ. Шаңырақ қара десең, әзіл әрине, бұл ауылда менің әкем өте мықты жылқышы болған. Содан соң осы үйді салған. Үй кең, тамаша, ауасы таза, және қыстың күндері өте жылы. Я, мен сіздерге айт. О, міне достар, ауылдың бизнес леди, және ауылдың ауыл шаруашылығына көптеген үлесім қосып жүрген менің жан жарым баянның таң атпай сиырларын сауып, дайын сүтті енді сатылымға тарқатайын деп, дайын сүтті сатылымға таратайын деп жатқан сәті. Міне, баянның өзі... Кетші, сүрмеш! Ой, не болды? Ой, сен не істеп жатсын? Баян деймін. Өй, блогер болмай кеткір түсірме, кетші барары, жағаласпаш. Ұят емес пе мұнау? Өй, оғал қой! Ұят оғалыңдана қайзық-қайзық басыңа езіп жақ түсіндің ба? Қаладағылар таза сөзші іш өтет білесің ба? А, тетрақпа кеткенде мене су қоспайды дейсің ба? Қайта мен аз қосып жатырым. Аз қосып дегеннен, өй, баян мұнау сенің бар қой, қойсай. Өй, бұғырып даланы түсірші, көмегін болмаса да зияның тимесін, кетші бар, кетші бар. Жібер бұрам қазірім, намен. Бәрі бір бар ғой. Оғы осып жатқан жоқ, мұсы оғы осып жатырм ғой не? Бәрі бір. Таза сұз жеттісін біз ол. Қайта рахмет етсе. Біздің сиырлар күшті тамақтан өтті. Өлтіріп шөп береміз өз. Құнарлы, майлы боп шығады өз. Соғыс болсын болмайды біз кене. Өз қасындар күпті боп қалады өртен ішкенен кейін. Балда. Толмаған қой бірден ей десе. Напитке де өшіп бірады қой деп айта салам. Сабақ басталған. Өтпейді ол жарықтық. Туыра бірана орындықпен біде ғайнасып кеткен ба, деп тұрым. Мұна ағыздың жұмыс істемейді деген рас екен ғой. Қойшы солай деді мәне. Я, әулеті мен сондай дейді. Жұмыс істеймін, жұмысқа кіремін, деп іші бауырына кіріп жұмысқа кіріп алады екенде, сосын басталады екен ғой бәрі. Не басталады? Не бастау үшеді, апай? Осы басталады да? А, олай болса сөйлесіп айтып көрмейміз ба? Не дейміз? Мен сенің жеңгенің айтқан айдай келді. Ой. Ә? Соны мен өсек жатанам ғой? Мел, сен оған не қатысың бар? Жоқ, апай. Біз бар ғой. Бұл қызға бір мүмкіндік беріп көру керек сияқты. Қалай ойлайсың? Бұлай жаман қыз емес сияқты ғой жалпы. Өсек айта алмасаң бастама. Сен тыңдап тұрған мен ақымақ. Бар жұмысын істе бұл саған өсек ортасы емес. Өнер ордасы, бар. Қырсы ем. Құлағы осы деп.
келу ба? Иә. Ағам не деп маған жақсы болды. Кәсте жылдам болды. Фари? Не істейін деп жатырсың? Не істейін деп жатырсың емес, не істейін деп жатырмыз десең. Не істеймін деп ойлайсың? Білмеймін. Мына жігіттің киімін киіп ал. Күлімнің үйіне барамыз, а? Сосын. Сосын? Сосын? Әйтеуір ұрмаймыз ғой, а? Тауықтың миындай миына жеткен сол болды ма енді? Фари, қойшы. Жәк-жәк, кешір. Қаз бүйтеміз, сен киімді киесің, өзіп екеуміз сүріп кетеміз. Сосын? Сосын сол суреттермен не істейді деп ойлайсың? Фари, тез айтшы. Мына тауықтың миындай миыма дым жетпей жатыр. Бүйтеміз, екеуміз суретке түсеміз, сөйтіп сол суреттерді қалай да Гүлімнің қолына жеткізу керек. Суреттерді көргеннен кейін Айдар менімен екен деп ойлайды да. Болды сонымен Айдардан кетеді. Бірақ суреттерді көргеннен кейін менің Айдар емес екенін біліп қойса. Ой, оны уайымдамашы. Давай тез кейін. Тура Айдардікі не екен, иә? Қаз қыз болады, тез тез кейін. Сен қызың бар ғой, шығармайтын жоқ. Осы бұл бұл. Қазір кішкене күтші. Басын дауыс ұсташ. Бұлай тұрсай, бұлай. Қолын бір. Қақимай бір нәрсе істеп тұрш. Түрін көрініп қалды ғой. Құшақтап тұрсай. Жігіт сияқты. Қалай? Нормально. Кісі бұмаш? Тағы бір екеу істеу айтке. Қарамайтын жігітті қарам. Болшы түр. Сәлем, достар! Ауылдың тоңазытқышының ішінде 99.9% не болады деп ойлайсыздар? Дұрыс! Әрине ет! Ет! Сол қағиданы бұзбаған қалде, бізде де міне піспеген ет, піскен ет, және де сүт өнімдері. Қалаған уақытыңда аласың да, жей бересің. Біреу келді ғой деймін. Мә, осы айдың квитанциясы келді. Қол қойбаңдар. Қалайсың және? Саған не болған? Ештеңе болған жоқ. Квитанция сендерге керек па, маған ба? Неге почтаға келіп алып кетпейсіңдер? Баян екеуің. Өсек айтқанда екеуіңді екі жаққа бөле алмайтын едік қой. Сенің келіншегің ғой, тілі сала құлаш. Тілі мына тура құлақтан кіріп, жүректі тесіп, өңешіңнен өтіп, асқазандағы қорытылмаған тамақтың бәрін қорытып, соқыршекті тесіп бірақ шығады. Ой, барлығы Баянның айып екен ғой. Ол үйде жоқ, сүт таратуға кеткен. Жүр шайшек. Не? Сіз сол баяғы халадеңді таңдап жүрсің ба? Жоқ. Сен білмейді екенсің ғой. Мен қазір блогер болып кеткем. Қош? Я, блогер дегенің барлығын түсіріп жүреді екен ғой. Сосын жегенімді де, ішкенімді де түсіріп салып жатырмын. Күшті, құтты болсын. Баянның аузы жабылған екен ғой ұзағынан. О! Менде идея. Қандай? Давай сен келгенін пайдаланып, мен видеоға түсіріп алайын. Көші, ұялам мен. Мына түріммен ба, сосын жұрт күледі ғой деймін маған. Ой, керісінше, қазір жұмыстың уақыты.
Нағыз маманның образындасың. Шын ба? Я? Жарат келістік. Онда былай қыламыз. Мен арғы бөлмеден келе жатам. Сен үйге бағанағыдай кіресің да? Yeah. Квитанцияны алып келдім деп айтасың маған. Сөйтіп мен камерамен бұрыламын да, сен туралы айтам. Жарайды, әке келістік. Дұрыстап түсір мен, жарай ма? Жарайды. О, гүлім, сәлем, қалайсың? Сәлем, Фарида. Сен няня болып кетті дейді ғой. Няня емес, сурет салудан сабақ берем. Екеуінде няня демеймін. Сен ше, мұнда не іздеп келдің? Суреттің иісі мұрныңа бармайтындардың бірі сен едің ғой. Мен сол портрет салдыртайын деген. Фарида, сен портретін салмайын. Саған кім салдыртайын деп жатыр? Тамаша, онда сау бол. Бірақ сен маған көмектесе аласың негізі. Ертең деймін да, екеуміз күшті араласып кететін болсақ ше. Сол кезде саған салдыртам ғой. Қазір енді салып бермесең деп маған сурет таңдасып жібер. Қарашы мына үш суреттің қайсысын таңдайтынын білмей жатырмын ше. Кеше Айдар маған айтпай түсіріп апты. Қарашы қайсысы әдемі? Біріншісі ма? Бәрі әдемі? Бәрі ма? Айдарға мынау ұнады, маған да ұнады. Кеше қай уақытта түсіндер? Қай уақытта? Сағат 8-де түсті ғой. Анық Айдармен ба? Ендігіммен? Әрине Айдармен. Не мен Айдардан басқа жігітім бар ма еді? Қызықсың е? Қайдан білейін енді? Негізі кешкі 8-де Айдар қалаға жеттім деп жазып еді. Қалаға? Сау бол. Сәлем достар, бұл біздің жәния. Сәлем достар. Ауылдағы ең сүйкімді, көркем, еңбекқор қыздардың бірі. Айтпақшы достар, жәнияның басы бос. Егерде кімде-кім сүйікті жарым етем, ері болам дейтін болса, маған жазып қалдырыңыздар, жарай ма? Көрші, ұят емес па? Ой, ешқандай ұят емес. Поштадағы соңғы 8 жылда бірде-бір жұмыс ақсаған емес. Оның барлығы мынау жәнияның еңбекқорлығының арқасында деп білемін достар. Айтпақшы, бүткіл ауыл болып қазір біз жәнияға бір ат әпергелі жатырмыз. Себебі жәния поштадағы жұмыстардың барлығын квитанция және де хаттарды жаяу иттермен жарысып жүріп таратады. Сіздермен болған www.tabspek.kz дейсіздер. Сүйкімді қыз деп айттың ба? Я, айттың ғой. Болды онда. Болды. Пока, достар. Мен күшті емес, саған подписаться дейм, Табыспек. Мақұл. Кеттім мен. Жинай бер, нелер бар ғой, инстаграм барларды. Подписчиктерді, мақ айтам саған. Баянға айт, қолма саған. Мені сұрап біреу хабарласа айт ба? Мақұл. Кеттім мен. Өзің айтам ғой? Иә. Кеттім мен, иттерім күттір далада. Жақсы іске сәт, подписчиктерің көп болсын. Жарайды, рахмет. Давай. Гүлім апай, Гүлім апай, көмегіңіз керек боп тұр. Не болып қалды? Ана төбеде қара мысық құсамай тұр. Қандай мысық? Қара мысық. Қай төбеден? Ана үйдің төбесінде мяу мяу деп атыр. Жүр көмектесек. Сені сүйіп, маған ешкім ұнамай.
айды сені сүйім бәрін дайындап қойдым күшті боп тұр ғой етем болып ненің құрметі қасқасы ер туған ба келіңіз отағасы жайғасыңыз кешкі ас дайын тәс әкелем отағасы сүрсей мен нені кімді қалай ой мен қазір жіберіп аласың ғой мен тамақ әкелемін ғой соны түсіріп дайындалып отырса егер түсірмеймін мен бұл шынайылық емес қой немене тамақ жемей жүрсің ба не шай ішпей жүрсің ба шай ішіп жүрмін ей мынау шынайылық емес дейсің ба иә шынайылық па мынау енді сонда сонда және шынайылыққа тұнып тұр ма сонда мен шынайы емес және шынайы иә баян бастамашы бұл деген жасандылық қой менің контентіме тура келмейді бұл жәния келіп тұр екен ғой сенің жаңағы контентің ба немене не жаңағы сөз контент контентіңе келіп тұр екен да жәния а мен кимей дегенмін да сонда аян жоқ жерден ұрыс шығармашы үстіне мен енді блогер болмаймын деп шештім қой болса болмаймын оңай емес екен таңнан қара кешке дейін түсірген видеоларыңды бірде бір жан баласы көрмейді адам болып ел қатарына қосыламын дегенше қартайып кететін шығар менен жақсы блогер шықпаса да мықты мотиватор шығады табысбек мотивация беретін болсаң бұдан кейін өзіңнің келіншегіңнен баста бірдеңе істеуге біз де шабыттанайық басқа бір келіншектерден басқа қыздардан бастамау керек та сырттағы адамдардан бастамау керек келіншектерге сен күштісің сен мықтысың деп мотивация берген сайын олар жасағысы келеді а бізде ондай жоқ қой бірдеңе істесең мынау шынайы емес сен бүйтесің мынау мынандай сен маған мотивация беріп дайындал содан кейін барып бересің беретін адамдарыңа жанияға бересің ба санияға бересің ба Мяу. Айдар. Сәлем. Айдай сұлуым менің, болайын тең сенің, жауқазындай жанарыңнан бақыт көруші едім, сенің мекен жайыңа асығып келуші едім жаным. Болашақ келіншегім, сөзіңе жұбанамын, бақыттан жылағаным, еркесі бір әке. Үмітісің бір ананың барыңа қуанамын жаныма шын адалым ау махаббат